Ассаламу алейкум, ардақты көрермен, Қазақстан Шымкент телеарнасында жаңалықтар, студияда Нұрбек Күзербаев. Өткен сенбіде елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың Өзбекстан Республикасына ресми сапармен барды. Осы сапар кезінде мемлекет басшысы Өзбекстан президентімен бірге Ташкент қаласында ұйымдастырылған қазақстандық тауар өндірушілердің көрмесін тамашалады. Еске сала кетейік, қыркүйектің 15-16 күндері көрші елде алғаш рет қазақ-өзбек бизнес форумы өткен еді. Оған елімізден 400-ге жуық кәсіпкер қатысты. Уз Экспо Маркасы. Бұл Өзбекстанның орталығы Ташкенттегі халықаралық шараларды өткізуге арналған үлкен кешен. Елбасы сапарына орайластырған форум нақ осы орталықта ұйымдастырылды. Бауырлас елдер арасындағы сауда һәм экономикалық байланысты арттырады деп жоспарланған шараға қос тараптан 500-ге жуық кәсіпкер қатысты. Сонымен қатар жиынға кәсіпкерлікті дамытуға дем беретін сала мамандары мен қаржы ұйымдарының басшылары да келді. Олар қос ел арасындағы сауда-саттықты бірлесе дамытудың жолын талқылады. Казахстан для вас может стать площадкой. Қазақстан кәсіпкерлікті дамыту үшін қолайлы аймақ болып саналады. Өйткені бізде үлкен нарыққа шығатын жол бар. Сондықтан мұндағы кәсіпкерлерді бірлесе жұмыс істеуге шақырамын. Бір айта кетерлігі, Қазақстан мен Өзбекстан кәсіпкерлерінің барлық салада бірлесе жұмыс жасауына мүмкіндік бар. Енді сол мүмкіндіктің барлығын бірлесе жүзеге асыруымыз керек. Ол қос тарап үшін де тиімді. Сегодняшнее мероприятие призвано сыграть немаловажную роль в дальнейшем укреплении торгово-экономических отношений между нашими государствами. Бірлесе жұмыс атқару тек экономикалық, немесе саяси жағдайды ғана жақсартып қоймайды. Ол екі ел арасындағы бауырластықты одан әрі нығайтады деп ойлаймын. Бүгінде екі елдің басшылары тауар айналымын 5 миллиард долларға жеткізуді міндеттеп отыр. Егер бірлесе жұмыс жасасақ, ол мақсаттар орындалады. Бірлесе жұмыс істеу біздің елде әсіресе оңтүстік кәсіпкерлер үшін тиімді. Өйткені Өзбекстан түстік бизнесмендер үшін 30 миллион астам тұтынушысы бар ең жақын нарық. Сондықтан болар форумға тек түстіктің өзінен өңір басшысы бастаған 150 кәсіпкер қатысты. Біздерге осы нарыққа шығуымыз керек. Өзбекстан тарапынан да үлкен қызығушылық бар. Олар біздің өңірімізге келген кезде олар айтады, сіздерде индустриялық зоналарыңыз бар, басқа инфраструктураларыңыз бар, сіздерде дух предпринимательства, мына кәсіпкерліктің мүмкіндігі өте көп мол болған. Бірлесе бизнес жасауға үндейтін бірлескен шара Өзбекстанда бірінші рет ұйымдастырылып отыр. Бұған дейін қос ел кәсіпкерлерінің басын қосқан жиын біздің елде екі рет ұйымдастырылған еді. Алдымен көрші елдің кәсіпкерлері оңтүстікке келіп, осындағы әріптестерімен кездесіп пікір алмасқан болатын. Одан кейін мамыр айында Астанада өзбекстандық тауар өндірушілердің көрмесі өтті. Енді міне қос ел кәсіпкерлері Ташкент төрінде тізе түйістіріп отыр. Мақсат біреу. Ең бастысы біздің және Өзбекстан бизнесмендерінің бір түсінігіміз бар. Қазір біздің Қазақстанның жанында үлкен ең алып нарық бар. Ол біріншісі Қытай, екіншісі Ресей Федерациясы. Осындай сұраныстар өте көп. Ол жерде біз көршілермен бізге не қылуымыз керек, кооперироваться етуіміз керек, бірге қосылуымыз керек. Сөйтіп жаңағы товарларды жаңағы біріктіріп сол нарықтарға шығуымыз керек. Форум аясында құны 1,2 миллиард ақш долларын құрайтын бірнеше меморандум түзіліп, келісімге қол қойылды. Сондай тиімді меморандумға еліміздегі дәрі-дәрмек шығарумен айналысатын Химфарм акционерлік қоғамы қол жеткізді. Елдегі осы саладағы жетекші кәсіпорын енді қойылған келісімге сәйкес Өзбекстанға өз өнімін экспорттайтын болады. На сегодняшний день экспорт у нас уже осуществлен на некоторые рынки Кыргызстан, Туркменистан, Монголию, Таджикистан. Біз бұған дейін көрші Кыргызстан, Азербайджан, Туркменистан, Монголия сынды елдерге өз өнімдерімізді экспорттап келген болатынбыз. Енді міне Өзбекстанға да өнім шығару мүмкіндігіне қол жеткізіп отырмыз. Алда құжаттарды рәсімдеу жұмыстары жүргізіледі. Содан кейін жыл соңына қарай осында тауар экспорттаймыз. Қос ел бизнесмендерін бірлесе жұмыс істеуін деген шара соңында Қазақстанда қандай тауар өнімдерінің шығарылатынымен таныстыру үшін арнайы көрме ұйымдастырылды. Оған 90-ға жуық отандық компанияның 500-ден астам өнімдері қойылды. Өзімізді мақсулатымызды тәкліп қыламыз, яңге партнерларды шақырамыз өзім. Міне бүгін қазақстандық тауар өндірушілердің көрмесі арқылы сонда шығарылатын өнімдермен танысып жатырмыз. Мен өзімде тауар өндіремін. Сол үшін маған бұл өте қызық. Өйткені біз осындай жиындар арқылы бірге жұмыс істейтін серіктестер табамыз. Бүгін кәсіпкерлермен де пікір алмастық. Маған өте ұнады.
Форумның тағы бір жемісі енді өзбекстандық көгөніспен жеміс-жидек жыл 12 ай бойы Астанаға тоқтаусыз тасымалданатын болады. Бұл бойынша қазақстандық Нұрбереке компаниясы мен өзбекстандық шағын және орта кәсіпкерлікті қолдау қоры келісімге келді. Енді түзілген келісімге сәйкес көрші елдің диқандары өсірген өнім арқада қалушыларға делдалсыз жеткізілмек. Ташкенттен Мақсат Жарылқасан, Нұрғожа Мамелов, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат. Облысымыз демографиялық өсім бойынша көш басында. Ендігі мақсат өскелең ұрпақтың сапалы білім алуы. Бұл бағытта Нұр Отан партиясы 5 жылдық бағдарламасын түзді. Білім сапасын арттыруды басым бағыттарының бірі етіп қабылдады. Ел партиясының облыстық филиалында Қазақстан 2021 бірлік тұрақтылық жасампаздық атты сайлауалды бағдарламасында көрсетілген білім бағытының орындалу жөнінде партиялық тыңдау өтті. Онда не айтылды? Білім саласында қандай мәселелер тездетіп шешуді қажет етеді? Нұрмахан Кенжеған тарқатты. Облысымызда білім саласына бөлініп отырған қаржының көлемі қомақты. Сапаны арттыруға деп бөлінген қаржының өзі 250 миллиард теңге. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 7.2%-ға көп. Бұдан өзге өңірімізде жылына 40 мектеп салынуда. 2017 жылы 11 сыныпты 33 мыңға жуық түлек бітірсе, бұл облыс мектептерінде 1 сыныпқа 73 мыңнан астам оқушы қабылданды. Яғни 40 мыңға артық. Осы мәселені шешу мақсатында алдағы 4 жылда облыста 205 мектеп салу қажеттілігі туындады. Жыл сайын оқушылар саны артып, жаңадан мектептер салынуда. Ал оқу ұясында беріліп отырған білімнің сапасы қандай? Оны 160 мектепке аттестаттау жұмысын жүргізген департамент басшысы былай тарқатып берді. Жалпы білім көрсеткіші облыс бойынша орташа оқу үлгерімі 62.9%, білім сапасы 27.6% болды. Ал облыс бойынша кешен тестілеуді қарастырылған жалпы пәндердің оқу үлгерімі төмендегі таблицада көрсетілген ең төмен көрсеткіштер алгебра, география және физика пәндері бойынша. Бұл көрсеткіштер өңірдегі білім сапасының белгілі бір деңгейін айқындап тұрғандай. Ал білім басқармасының басшысы алтын белгі алушылар саны 1400-ге жеткенін айтқан еді. Алайда оның басым көпшілігі ұлттық бірыңғай тестілеу кезінде 100 балды да ала алмаған. Білім басқармасы айтады, бұл керемет, өткен жылмен салыстырғанда алтын белгіге ие болған бітірушілердің саны 43%-ға өсті дейді. Мен өзім бақыладым да. Ал үздік аттестаттауды бітіргендерге 29%-ға артты дейді. Ал енді мынау біздің білім департаментінің бас апайымыз не дейді? Ол айтады, бұл тексерілген білім ұйымының 47 деді, 19% стандарт талаптарына сай емес дейді. Одан кейін оқу үлгерімі 11 шығарсы 65-те 16% дейді. Білім сапасы 30%. Сонда біз кімге сенуіміз керек? Расында да кімге сенуіміз керек? Бірі мақтады, екіншісі даттады. Ал білім сапасының көрсеткіші көңіл көншітпейді. Мектеп санының көптігімен мақтандық, материалдық база жаңғыртылып жатыр. Ал сапа сынын көтермейді. Білім көрсеткіші республика бойынша соңғы орындарда. Мұны тек мұғалімдер мен шенеуніктер ғана емес, ата-аналар да ойланғаны жөн секілді. Қандай да мектептің мұғалімдері өзінің жаңағы пән мұғалімдігіне сай емес. Мысалы, қандай да мектептің мұғалімдер директорлары осындай жаңағы қателіктерді, ямаса балдардың бағасын түзегені үшін орнынан алып тасталынды. Сіздердің көз сондай ғой фактының бәрі. Сондай болу керек қой. Бар ма деп отырмын ғой? Мы жоқ шығар, шынымен таптаза шығармыз. Бәріміз күліп ойнап, балдарымыз төмен жағдайда жүре береді. Оны қалай қарайсыз? Қазір тексеру біткеннен кейін біз оның бәрін жариялаймыз. Осылай қос басқарма бір-бірімен байланыс жоқ екенін аңғартты. Ал сапалы білім алу әрбір оқушының өзіне керек. Сондықтан да ата-ана баласының жақсы оқуына мүдделі болғаны дұрыс. Бірақ жалған алтын белгі, жалған үздік аттестат алуға ұмтылу білімдікті көрсетпейді. Биылғы ұлттық бірыңғай тест нәтижесі осыны дәлелдеп берді.
Басқарма башысы алдағы уақытта білімін дәлелдей алмаған алтын белгі иегерлері оқыған мектеп директорларына қатаң шара көрілетінін жеткізді. Бұл мәселе күн тәртібінен түспейді, себебі озық 30 елдің қатарына тек білімді жастар мен білікті мамандар арқылы енуге мүмкіндік бар. Нұрмахан Кенжехан, Әли Мәлік Мұхамолда дос, оңтүстік ақпарат. Оңтүстікте 130-дан астам этнос өкілдер бар. Ынтымағы ұйысқан ұлттың бірі гректер. Күні кеше Грекияның Қазақстандағы елшісі Александрос Катранис оңтүстікке қандастарын арнай іздеп келді. Мәртебелі мейман Шымкенттегі ассамблея орталығында болып, ондағы грек этномәдени бірлестігінің жұмыс барысымен танысты. Қазақстандағы Грекия елшілігіне қызметке келгеніне небәрі бір жыл болған Александрос Катранис үшін бұл іссапардың маңызы зор, мән ерекше. Ол өз қандастарының қал жағдайын біліп қана қоймай, татулықты ту ететін тың жоба әзірлеп келіпті. Қазақ-грек арасында алтын көпір орнатпақшы, жергілікті халықты бизнес әріптестік негізінде жұмыс істеуге шақырды. Екжақты байланыс орнату әр кездесудің негізгі мақсаты ғой. Мәселен, Грециядағы Қазақстан елшілігі бүгінгі таңда өз жұмысын жақсы атқаруда. Ендігі бізді қызықтырып жүргені экономикалық байланыс орнатып, екжақты елдердің инвесторларын жобаға тарту. Қызығушылық танытып жатқан кәсіпкерлер өте көп. Біз Қазақстанға не бере аламыз дегенге келсек, біздің жаңа технологиямыз, өндірісіміз және ауыл шаруашылығымыз жақсы дамыған. Соңғы жылдың деректері бойынша оңтүстікте мыңнан аса грек мекендейді. Олардың басым бөлігі Шымкентте. Мақтарал ауданы мен Кентау қаласында да осы ұлт өкілдері көп кездеседі. Ал олардың көкейдегі сауалына жауап беретін грек этномәдени бірлестігі 1990 жылдан бері қызмет атқарып келеді. Работаем как все обыкновенные этнокультурные центры. Біз грек тұрғындармен қанағаттанарлықтай жұмыс істейміз. Олардың көбісі Греция азаматтығын алуға, немесе уақытша виза аштыруға келеді. Алайда тұрақты Грецияға барықсы келетіндер жоқтың қасы. Өйткені олар үшін Грецияда жұмыс табылуы қиын. Грекияда жұмыссыздық мәселесі өршіп тұр. Әйтсе де көбұлтты Қазақстанда оларға өмір сүруге ыңғайлы орта қалыптасқан. Осыны ескерген елшілік екі ел арасындағы кәсіпкерлік байланыс барысында халықты тұрақты жұмыспен қамтуды көздеп отыр. Айзат Бауыржанқызы, Нұрхожа Мамилов, Бақдәулет Разақ, оңтүстік ақпарат. Елімізде орташа зейнетақы мөлшері 66.051 теңгені межелеп отыр. Мұнымен қоса зейнетақы алатын азаматтардың саны 2104.2 адам болған. 2017 жылғы қаңтар-тамыз айларында базал зейнетақыны төлеуге арналған шығындар 223.1 миллиард теңге. Ал ынтымақты зейнетақы төлемдеріне арналған шығындар 798.5 миллиард теңге болды. Бүгінде 669.6 адам мемлекет тарапынан әлеуметтік жәрдемақы алуда. Оның ішінде 506.6 адам мүгедектігі бойынша, 161.2 адам асыраушынан айыру жағдай бойынша, 1.18 адам жасына байланысты мемлекеттік әлеуметтік көмекпен қамтылған. Ал мүгедектік бойынша мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақының орташа мөлшері 32.392 теңгені құраса, асыраушынан айыру жағдай бойынша төленетін көмек құны 28.571 теңгені. Сондай-ақ жасына байланысты алатын әлеуметтік жәрдемақы 12.719 теңгені көрсетті. Атап өтер жайт, елбасының Қазақстанның үшінші жаңғыруы жаһандық бәсекеге қабілеттік атты жолдауын жүзеге асыру мақсатында Қазақстан Республикасы Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау министрлігі Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне әлеуметтік қамсыздандыру мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын әзірледі. Аталған құжат арқылы биыл шілдеден бастап зейнетақы мөлшері 20%-ға артқан болатын. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Отандық туризмді дамыту ел үшін маңызды тақырып. Тұмса табиғаты, сап таза ауасы бар біздің өлкеде де оған сұранып тұрған мекендер аз емес. Әйтсе де қолда бардың қадірін білмей, білсек те оны іске асыра алмай жатқан жайымыз бар. Алдағы уақытта осындай олқылықтардың орнын толтыру үшін жергілікті билік бірқатар шараларды жүзеге асырмақ. Соның бірі Қазығұрт тауындағы кеме қалған ескерткіші. Алдағы уақытта бұл жерге үлкен нысан салынбақ. Тілші бейнематериалында толығырақ. Жуырда облыстық мәслихаттың кезектен тыс өткен 14-ші сессиясында облыс басшысы осы туризм саласын дамытуға байланысты бірқатар тың жобалар жайында әңгіме етті. Өңір басшысының айтуынша, алдағы уақытта Ордабасы тауында 3 бидің еңселі ескерткіші тұрғызылса, ал Қазығұрт тауында
кеме бейнесіндегі алып кешін салынбақ. Қазығұрттың басында кеме қалған, ол әулие болмаса, неге қалған? Я бұл аңызға құралып айтылған мақыл, әйтсе де Қазығұрт қазақ үшін киелі тау. Ұрпақтар осы киелі таудың басында мынадай кеменің макетін қойып, туризмді дамытуға байланысты және Қазығұрттың киесін ұлықтауға байланысты осындай іс-шара жасаған болатын. Алдағы уақытта бұл кеменің мына тұрған макетін үлкен ғимарат алмастыратын болады. Сол ғимарат салынатын болса, бүкіл тіршіліктің нышанын дәл сол алып кеменің ішінен көруге болады. Бұл әзірге жоба күйінде және елдің қалталы азаматтарына құлаққағыс ретінде айтылған жоспар. Әйтсе де оның іске асарына сенім мол. Рас, қазір кеме қалған маңында құрылыстар жүргізілуде. Бірақ ол нысан маңайын көріктендіру мен көркейтуге арналған жұмыстар. Осы киелі Қазығұрттың басындағы мына ауданымыздың, Қазақстан еліміздің, қазақ еліміздің ескерткіші аңызға лайықты болып саналатын мына Арарат, біреулер Арарат тауында қалған дейді топан су кезінде, біреулер Синайда қалған дейді, біреулер Әл-Жудейда, Арабияда қалған дейді. Бірақ біздің қазақ ата дүниеміздің аңызына лайықты осы кеме осынау тұрған Қазығұрт тауымыздың басында қалған. Шындығында Қазығұрт тауындағы кеме қалған ескерткіші де туризмге сұранып тұрған нысанның бірі. Бұл мекенге күн сайын келіп кетушілер саны артпаса азайған емес. Ал таудың басына кеме бейнесіндегі ғажайып құрылыс салынса, қасиетті таудың маңызы артып, туризмге де кең тыныс ашылары анық. Тек қолдаушылар көп болсын. Қазығұрт ауданынан Мұхтар Атабек, Талғат Елеубеков, Мұхан Мұратұлы, оңтүстік ақпарат. Облыстық туған жер алтын бесігім атты фестиваль аясында Түркістан қаласының мәдени күндері өтті. Айтулы шарада тарихи мекеннің салт дәстүрі, мәдениеті мен өнері мейлінше дәріптелді. Өнер иелері үлкен сахнада ән салып, ақын жазушылардың туындылары паш етілді. Алтын күз жәрмеңкесінде ауыл шаруашылық өнімдері арзан бағада сатылды. Түркістанның тұмарым, қасиетті мекеннің мәдениет күндері осындай атаумен шымылдық тұрды. Шамшы Қалдаяқов атындағы облыстық филармонияда бастау алған шарада Яссы халықаралық фольклорлық ансамблі мен Дилшот халықтық би ансамблі ән мен күйден шашу шашты. Бұл ең бір айтулы жылдың бірі десек артық айтқандық емес. Ол 2017 жыл Түркістан түркі әлемінің мәдени астанасы болып жарияланды. Ал енді сондықтан да бұл жыл тарихи Түркістан үшін өзіндік орны бар, тарихи маңызы бар қала деп есептейтін болсақ, ол жыл үшін осы жыл осы қаланың мәртебесінің тағы да бір даңқының әлемге паш етілуіне бір жол ашқан үлкен жоба ретінде бағаланып отыр. Ал орталық саябақта өрбеген шарада Түркістан халқының татулығы дәріптелді. Бірлігі бекем ел озат атты достық жиында тарихи қаланы мекен еткен өзге ұлт өкілдері өз өнерлерін ортаға салды. Шаралардың бәріне қатысып осы, бүгінде міне Құда қаласа Шымғалаға келіп, осы жастардың қасында болып, осылардың бізде өнерімізді көрсетейік деп әжелерін. Шығырым әжелердің алқасының жасалған жаңаға әжелердің ансамблі бар. Сол өзіміз қазір елдігі елді көрсететін шығармыз. Бүгінгі дейін Алтаудан өзінің өнерлерін көрсетті. Барлығы да тыңғылықты жақсы дайындықтарынан келген десек болады. Ал енді жаңа бүгін мінекей қасиетті түркі әлемінің рухани астанасы Түркістан қаласының да өнерпаздары үлкен дайындықтан келгендіктері белгілі болып отыр. Бұл күні түркістандық өнер иелері облыстық әзіл сықақ және сатира театры көрермендерінің де көңілін бір серпілтті. Жазушы драматург Елтай Бимағанбетұлының үлкен қателік қойылымын Түркістан халық театрының әртістері жоғары деңгейде орындап шықты. Менің мақсатым соларға ой салу, ойландыру, өмірдің не екенін түсіндіру. Көп адамдар жүр, бір шикі өкпеге зар болып, перзентке зар болып. А біреулер қасып, бала шаған аяққа басып, көрген жерген, ұрпағын шашып жүрген түрік көп. Соларға өнеге болу үшін, оларға ой саламайын деген мақсатпенен осыны жазуға тура келді.
Дәстүр кеше бүгін ертең облыстық отырар ғылыми әмбебап кітапханасында дәстүр этнографиялық журналының бас редакторы белгілі ақын Қасымхан Бегмановпен кездесу кеші ұйымдастырылды. Бұл күні сондай-ақ Шымкенттегі Наурыз алаңында ауыл шаруашылық өнімдерінің жәрмеңкесі болып өтті. Жергілікті шаруалардың дәмі тіл үйірер өнімдері миллиондар қаласының тұрғындарына арзан бағада сатылды. Күн ұзаққа мәдениет мен тынымсыз тірлігін насихаттаған түркістандықтар кешкісін Шым шаһар тұрғындарына концерттік бағдарлама ұсынды. Перизат Биназарқызы, Нуридин Искаков, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат. Түркістандықтардың мәдениет пен әлеуетке арнаған концерттік бағдарламасы көңілді кешке ұласты. Рухани жоба аясында ұйымдастырылған шара жоғарғы деңгейде болып өтті. Өнер сарапшылары мен қала тұрғындарының көтеріңкі көңіл күйі үшін бұл күні аудандық барлық өнерпаздардың күші жұмылған. Кешті тамашалап қайтқан Айзат Бауыржанқызы тарқатады. Театрландырылған қойылым, оркестр және жеке орындаушылар, әзіл-сықақ форматындағы көрсетілімдер мен сазды әуендер кешке жиналған қауымға ерекше көңіл күй сыйлады. Ал таңнан бері Түркістандай киелі мекеннің тыныс тіршілігімен танысып, келелі жетістіктерін саралған қазылар алқасы шараның деңгейіне жоғары баға берді. Азаннан бері жастарға тәрбие өнеге беретін, болашаққа сенетін үлкен драмалық қойым көрдік. Одан бері қарап жаңа би топтары, ән топтары өнерін көрсетсе, анау біздің бағымызға бұйырған Наурыз демалыс аймағында енді гала концертке келіп отырмыз. Енді шынын айтқанда түркістандықтар бәйгеге жыл сайын іліп жүрген мәртебесі биік ұрпағы жүйрік аудан ғой қала. Мәдени шараға елімізге танымал өнер майталмандары да атсалысты. Белгілі әзіл-сықақшы Алдараспан театрының әртісі әрі директоры Нұржан Төлендеев үшін туған жерінің мәртебесі бәрінен де асқақ. Алланың қалауымен бүгін туған жер алтын бесігім атты өте бір керемет фестивальдің куәсі болып жатырмыз. Мен енді ана Мағжан Жұмабаев айтпақшы, Түркістан екі дүние есігі ғой, Түркістан ер түріктің бесігі ғой. Тамаша Түркістанда туып өскен түріктің тәңір білген несібі ғой деп. Мен Түркістанның өзінің тумасы болғаннан кейін өзім мақтанам. Біздің елдің, біздің жұрттың осы оңтүстікке келіп осындай бір іс-шараның аясында болғаныма атсалысқаныма өте қуаныштымын. Өнерде беделі биік жұлдыздардың қолдауы осы күні түркістандықтардың мәртебесін көкке көтерді. Әлі бәсекеде алтаудан бар, ал жүйрікті анықтау қараша айына жоспарлануда. Айзат Бауыржанқызы, Талғат Елеубеков, Мұқан Мұратұлы, оңтүстік ақпарат. Сен қоғамға керексің. Шымкенттегі Абай аудандық прокуратурасы мен пробация бірлесіп қолға алынған жоба осылай аталады. Басты мақсат сотталған немесе пробация есебінде тұрған азаматтардың отбасына көмек көрсету. Осы орайда ауданның 80 отбасына тегін цирк тамашалауға мүмкіндік берілді. Қуанышқа бөлінген отбасылармен тілшіміз сұхбаттасып айтты. Бұл Судаковтар отбасы. Отағасы белгілі бір себептермен есепте тұрады. Соған қарамастан балалар бақыт үшін барын салған құзырлы органдарға ана алғысы шексіз. Лариса бүгін 6 баласын ертіп циркке келді. Кірбасқан көңілін көтеріп шер тарқатты. Осы циркке шақырту алғанымыз үшін мен өте қуаныштымын. Алғысым шексіз. Балаларым да риясыз қуанышқа бөленіп тұр. Көп рахмет айтамын. Абай ауданында 150-ге жуық азамат пробациялық есепте тұр. Сен қоғамға керексің жобасының жұмыс барысы осы жандардың отбасылық жағдайына бейқам қарамай қажеттіліктерін қамтамасыз ету. Алдағы уақытта қол бос азаматтарды кәсіптік жұмыстармен қамту қолға алынып отыр. Осы шараның ең негізгі мақсаты, яғни оларға қоғамға керектігі және мемлекет тарапынан тиісті үнемі шаралар жасалып отыратындығы негіз болып отыр. Бұл шара өз бастамасымен және өзінің нәтижесімен де түрде табады. Жобаның жүзеге асуына Әл-Фараби аудандық пробациясы мен прокуратурасы да атсалысты. Бұл ауданның арнаулы есепте тұрған 60 отбасы құзырлы органнан цирк қойылына шақырту алған. Алдағы уақытта өзге аудандармен бірігіп келелі атқаруға дайын. Айзат Бауыржанқызы, Талғат Елеубеков, Бақытөлет Разақ, оңтүстік ақпарат.
Спорт жаңалықтарына тоқтала кетсек, Шымкенттегі жоғарғы спорт шеберлігі мектебінің спорт кешенде қолдауынан Қазақстан Республикасының 26-шы чемпионатының жалауы көтерілді. Әйелдер арасындағы тартысты бәсекеге Суперлига және жоғарғы лига командалары қатысуда. Облыс намысын Қазғұрт спорт ойын түрлері клубының арулар қорғауда. Сонымен қатар еске кесушілер Өзбекстанда өткен Азия кубогының жеңімпазы атанды. Облысымыздың қыздары өткен жылғы чемпионатта 6 медальді жеңіп алған болатын. Құраманың бас бапкері Берік Бегназаровтың ендігі мақсаты сол жоғары атақты сақтап қалу болып отыр. Осы мақсатта жыл бойы жан-жақты жаттығу жұмыстары жүргізілді. Чемпионаттың ашылу салтанатын жасаған Қазғұрт спорт клубының директоры Рүстембек Қожанов ел чемпионатының аса тартысты өтетінін мәлімдеді. Өйткені қолдауы спорты барлық облыста, аудан ауылдарда қарқынды дамып келеді. Мектеп бағдарламасынан кейін спорттық ойын түрінің өз чемпиондары бар. Жоғары лига командалары арасында облысымыздың Қазғұрт командасы 4 кездесу өткізіп, 4-4 де жеңіске жетті. Аса тартысты матч Қызылорда облысының қыздарымен болған кездесу болатын. Бұл ойында алаңгерлері зор басымдыққа ие болды. Ал бүгін Қарағанды облысының аруларымен шеберлік байқасқан жерлестеріміз 30-27 есебімен басым түсіп, жеке дара топ бастады. Суперлига командалары арасында 6 команда бағын сынауда. Бұл топта қызылордалықтардың қарқыны қатты. Олар бұған дейінгі кездесулерін сәтті өткізіп, турнир кестесінде бірінші орында тұр. Шешуші кездесу осы 2 команданың арасында өрбейтін болады. Кезінде олимпиада ойындарына қатысып, еліміздің намысын қорғаған шымкенттік шеберлер намысты қолдан бермес деген ойдамыз. Өзбекстанның Самарқанд қаласында еске кесу және каноэда мүмкіндігі шектеулі жандар арасында Азия кубогы жолындағы жарыс аяқталды. Қазақстан ұлттық құрама командасы сапында облысымыздың 9 спортшысы өнер көрсетті. Қорытындысында Қазақстан құрамасы 1 алтын, 1 күміс және 4 қола медальді жеңіп алды. 200 метрлік қашықтықта сынға түскен жерлесіміз Жалғас Тайкенов мәре сызығын бірінші болып қойды. Облыстық еске кесу федерациясының президенті Денис Шарменовтың айтуынша, енді жеңімпаз атанған спортшылар Қытай жерінде өтетін Азия ойындарына қатысады. Асхат Мырзахметов, Ильяс Жолдас, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат. Арна тілшілер дайындаған жаңалықтар легі осындай. Назарбаев тыңдағандарыңызға рахмет. Болашағымыз бірлікте. Арнадан алыстамаңыздар.